Ел жаңалықтары. Алматыда «Жыл 12 ай» атты журналдың 50-ші саны жарық көрді. Балаларға арналған әдеби танымдық басылымның бүгінде таралымы көбейіп, тағылымы артты. Мән мен мазмұнына қызығып, журналға жазылушылардың да саны көбейіп келеді. Әгер Мусина жалғастырады. Жыл 12 ай басылымы алғаш рет 1965 жылы жарық көрді. Әдеби танымдық күнпарақта әйгілі тұлғалардың өмірбаяны, мақал мәтелдер мен нақыл сөздер, аңыз ертегілер жарияланатын. Алайда 90-шы жылдардың тоқырауына ұшырап, басылым 2001 жылы публицист жазушы Талғат Айтбайұлының қолдауымен екінші рет журнал ретінде жарыққа шықты. Бүгінде басылым республиканың барлық қалалары мен шетелдердегі қазақ ағайындарымызға жеткізіледі. Ұстаздарға, мұғалімдерге, оқу бөлімінде жүрген ата-аналарға бәріне өтініш етерім, балаларыңызды жұтатпаңыздар, балаларыңыз білімдар болсын, кітап құмар болсын десе, жыл 12 сияқты басылымды оқысын. Ол бір емес, алты кітап. Алты кітап бірін-бірі қайталанбайтын қызықты, тарымды, тағылымдық кітап. Жыл 12 ай әмбебап басылым. Онда Мұзафар Әлімбаев, Қадыр Мырзалиев, Мұқағали Мақатаев, Ыбырай Алтынсарин сынды дара тұлғалар мен шет елдің ақын жазушыларының өлең шығармалары жарияланады. Түрлі сөз жұмбақтар мен танымдық ойындар, жаңылтпаштар мен әңгімелер орын табады. Журналды оқи отырып, балалар ой өрісін кеңейтіп қана қоймай, өздері де тақпақ әңгімелер жазуға әуестенеді. Мен жыл 12 ай кітабын көп оқимын. Ол бізге өте қызықты әңгімелер жазады. Және де мен өз ойымнан өлеңдер шығарамын. Әңгіме жазғанда ұнатамын. Маған Абай Құнанбаевтың, Мұқағали Мақатаевтың, Ілияс Жансүгіровтің, тағы басқа сондай ақын жазушылардың кітап өлеңдер жинақтары өте қатты ұнайды. Биыл жарық көргеніне жарты ғасыр толған әдеби танымдық журнал жаңарған үлгіде. Жетілдірілген нұсқада кішкентай оқырмандарына жол тартып отыр. Болашақта редакция алқасы басылымның электрондық нұсқасын шығаруға ниетті. Айгерім Мусина, Талғат Бекмембетов, Ұлттық арна.